Метилоранж қышқыл ерітіндіде қызыл түске боялады. Осы индикаторды қолдану арқылы біз карбон қышқылдарының сулы ерітінділері қышқыл екенін, яғни олардың құрамында сутек иондары болатынын дәлелдей аламыз. Бұл қышқылдар суда диссоциацияға ұшыраған кезде сутек иондары қышқыл молекулаларынан бөлініп шығады. Карбон қышқылдары сулы ерітінділерде де әлсіз диссоциацияланады. Бұл реакция қайтымды болып табылады. Сірке қышқылы натрий карбонатымен де жақсы әрекеттеседі. Тез жүретін реакция барысында газ тәрізді өнім, көміртек диоксиді түзіледі. Реакцияның қалған өнімдеріне этан қышқылының натрий тұзы, натрий ацетаты және су жатады. Хлорангидридтердің атауы бастапқы қышқыл атауындағы қышқылы деген сөзді оил хлорид жұрнағымен алмастыру арқылы алынады. Мысалы, этаноил хлорид, бензоил хлорид. Хлорангидридтер нуклеофилді ацилды орынбасу реакциясына өте белсенді қатысады. Оның бір себебі хлордың электр терістілігінің жоғары болуында. Осыған байланысты ол карбонилдік көміртек атомындағы ішінара оң зарядты көбейтеді. Екінші бір себебі хлорид анионның жақсы кетуші топ болғандығында, сондықтан оның карбонилдік көміртек атомына қайта қосылуға бейімділігі төмен болады. Жоғары химиялық белсенділігіне байланысты хлорангидридтер қоршаған орта температурасында сумен оңай гидролизденеді. Тармақталған және радикалдары бар қышқылдардың атауы карбоксил тобы бар ең ұзын тізбектегі көміртек атомдарының санына байланысты аталады. Нөмірлеу карбоксил тобы тұрған көміртек атомынан басталады. Сосын, негізгі қышқыл атауының алдына орын басушы радикалдардың орны мен атауы көрсетіледі. Олар әліппе ретімен жазылады. Мысалы, бұл қосылыстағы ең ұзын тізбекте 5 көміртек атомы бар. Осылайша, негізгі қышқылдың атауы пентан қышқылы. Карбоксил тобының көміртек атомы бір санымен нөмірленетіндіктен, этил радикал екінші көміртек атомына жалғанған. Қосылыстың атауы 2 этилпентан қышқылы. Сәйкесінше келесі формулалар 3 хлорпропан қышқылы мен 3 метилбутен 2 қышқылына сәйкес келеді. Тармақталмаған карбон қышқылдарының гомологтық қатарында молярлық массаның артуымен олардың қайнау температурасы жоғарылайды. Себебі дисперсиялық күштердің әсері артады. Молярлық массалары жақын басқа органикалық қосылыстармен, мысалы, альдегидтер және спирттермен салыстырғанда, карбон қышқылдарының қайнау температурасы айтарлықтай жоғары болады. Бұл айырмашылық оң зарядталған гидроксил тобындағы сутек атомдары мен теріс зарядталған карбонилді оттек атомдары арасындағы тартылыстан туындайтын сұйық карбон қышқылдарының димерленуі нәтижесінде пайда болады. Әрбір димерде 2 қышқыл молекуласы бір-бірімен берік сутектік байланыс жұбымен байланысады. Димерлерді бу фазасындағы жеке молекулаларға бөлу үшін қосымша энергия қажет. Мысалы, этан қышқылының қайнау температурасы әлсіз сутектік байланыспен байланысқан пропанолдың қайнау температурасынан айтарлықтай жоғары. Ал сутектік байланыс түзілмейтін пропанальдың қайнау температурасы одан да төменірек. Карбон қышқылдарындағы гидроксил тобының басқа функционалдық топтармен ауыстырылуы карбон қышқылдарының функционалдық туындылары ретінде сипатталатын органикалық қосылыстардың бірнеше класының түзілуіне алып келеді. Нитрилдерден басқа карбон қышқылдарының барлық туындылары бірыңғай құрылымдық қасиетке ие. Олардың құрамында ацилды радикал немесе ацилды топ деп аталатын РЦО радикалы болады. Ацилды топ өзі түзілген карбон қышқылының атауына ие болады. Бастапқы қышқыл атауының соңына оил жұрнағы жалғанады. Мысалы, сірке қышқылынан, яғни этан қышқылынан алынатын ацилды топ этаноил, пропан қышқылынан алынғаны пропаноил деп аталады. Тағы сол сияқты. Этаноил хлориді сияқты хлор ангидридтерде карбонилдік көміртек атоммен байланысқан хлор атомы болады. Қышқыл ангидридтері ортақ оттек атомы арқылы байланысқан 2 ацилды топтан тұрады. Күрделі эфирлерде РО алкокси радикалы карбонилдік көміртек атомымен байланыс түзеді. Амидтерде карбонилдік көміртек атомы азот атомымен байланысады. Сутек атомымен немесе алкил радикалмен байланысқан ацилды тобы бар болғанына қарамастан, альдегидтер мен кетондар
карбон қышқылдарының функционалдық туындылары болып саналмайды. Карбон қышқылдарының туындыларында ацилды топ әрқашан оттек, хлор немесе азот атомымен байланысады. Карбон қышқылдарының балқу температуралары малярлық массаның өзгеруімен жүйелі түрде өзгереді деп айта алмаймыз. Гомологтық қатардағы алғашқы екі қышқыл, метан және этан қышқылдары ерекше жоғары балқу температураларына ие. Бұл қышқылдардың молекулалары жазық болып келеді және кристалдық тордың құрылымында оңай орналасуы мүмкін. Пропан қышқылынан бастап, иілгіш алкил радикалдар молекулалардың қарапайым орналасуына араласады. Сондықтан жоғары қышқылдар төменірек балқу температураларына ие болады. Бір қызығы, молекула құрамындағы көміртек атомдарының саны тақ қышқылдың балқу температурасы, көміртек атомдарының саны жұп болатын алдыңғы қышқылдың балқу температурасынан әрқашан төмен болады. Сондықтан карбон қышқылдарының балқу температуралары зигзаг бойынша өзгереді. Ұзын тізбекті карбон қышқылдары балауыз тәрізді ақ, қатты заттар. Несепнардың формуласы оның екі қышқыл тобы да амин тобымен алмастырылған биорганикалық қышқыл көмір қышқылының амиді екенін көрсетеді. Несепнар виолер таза биорганикалық реагенттерден алғаш синтезделген органикалық қосылыс. Бұл органикалық және биорганикалық химия арасындағы байланыстың алғашқы айғағы еді. Несепнар суда жеңіл еритін ақ түсті кристалдық зат. Несепнардың сулы ертіндісі бейтарап, себебі амидтер не қышқылдық, не негізді қасиетке ие емес. Қышқылдық ортада несепнар аммоний тұзына және көміртек диоксидіне гидролизденеді. Несепнарды қыздырған кезде аммиак бөлінеді. Оны өзіне тән иісі мен индикатор қағазының түсін өзгерту бойынша анықтауға болады. Реакцияның басқа өнімі биурет деп аталатын қосылыс. Биурет мыс иондары мен қанық күлгін көк түсті комплексті қосылыстар түзеді. Несепнар негізінен тыңайтқыш ретінде қолданылатын маңызды химиялық өнім болып табылады. Сірке қышқылы деген атаумен де белгілі этан қышқылы құйылған сынауыққа магнийдің біраз мөлшерін қосқан кезде газ көпіршіктерінің бөлінетінін көруге болады. Бөлінген газ жағылған шырпының қатысында өзіне тән дыбыс шығарып тұтанады. Бұл реакция нәтижесінде бөлінген газдың сутек екендігін білдіреді. Бейорганикалық қышқылдар сияқты сірке қышқылы да магниймен әрекеттесіп, тиісті тұз, магний ацетатын түзеді. Аталған реакцияның тағы бір өнімі газ күйіндегі сутек. Карбоксил тобы циклмен байланысқан қышқылдардың атаулары басқаша түзіледі. Біріншіден, циклдік көмірсутектің атауы анықталады және әрі қарай оған карбон қышқылы тіркесі қосылады. Нөмірлеу карбоксил тобымен байланысқан көміртек атомынан басталады. Оған сәйкес келесі қышқылдардың атауы: циклогексан карбон қышқылы және 2 метилциклопентен 3 карбон қышқылы болады. Бензол карбон қышқылы үшін бензой қышқылы деген жалпы атау жиірек қолданылады. Карбоксил тобы екі функционалдық топтан тұрады: карбонил және гидроксил топтары. Негізінде карбоксил атауы осы екі топтың атауынан шыққан. Карбоксил тобындағы карбонилді көміртек атомымен байланысқан барлық атомдар бір жазықтықта өзара жуықтап 120 градус бұрышпен орналасады. Көміртек, оттек және сутек атомдар үшін электр терістілік мәні әртүрлі болғандықтан, карбоксил тобы күшті полюсті болады. Ондағы көміртек пен сутек атомдарында ішінара оң, ал оттектің екі атомында да ішінара теріс зарядтар пайда болады.
Карбонилді көміртек атомындағы жоғарғы ішінара оң зарядталған заряд оны нуклеофилдік шабуылға сезімтал етеді. Екінші жағынан алғанда оң зарядталған сутек атомы басқа молекулалардың электр теріс атомдарымен сутектік байланыс түзуіне қатыса алады. Сонымен қатар ол оңай ыдырап, сутегі ионын түзеді, сондықтан карбоксил тобы бар қосылыстар қышқылдық қасиетке ие. Егер біз сірке қышқылының ертіндісі құйылған сынауыққа қара мыс 2 оксидінің біраз мөлшерін қосатын болсақ, ертіндінің түсі жайлап көк түске өзгереді, ал мыс оксиді біртіндеп жойылады. Сірке қышқылы мен мыс 2 оксидінің әрекеттесуі нәтижесінде көк түсті тұз, мыс 2 ацетаты және су түзіледі. Хлор ангидридтерді жоғары температурада карбон қышқылдарын тианил хлоридпен әрекеттестіру арқылы алады. Фосфор 3 хлориді мен фосфор 5 хлоридін де хлорлаушы реагенттер ретінде қолдануға болады. Алюминий иондары натрий гидроксидімен әрекеттескенде ақ түсті тұнба алюминий гидроксиді түзіледі. Бұл тұнбаға әрі қарай натрий гидроксидін қосатын болсақ, тұнба еріп, түссіз ертінді пайда болады. Алюминий гидроксидінің еріп кетуі оның амфотерлік қасиеттеріне байланысты. Алюминий гидроксиді натрий гидроксидімен, дәлірек айтқанда, гидроксид иондармен әрекеттесіп, тетрагидроксоалюминат ионын түседі. Натрий гидроксидін құрамында магний катиондары бар ертіндіге қосқанда, ақ тұнба магний гидроксиді түзіледі. Түзілген магний гидроксиді әрі қарай натрий гидроксидімен әрекеттеспейтіндіктен, натрий гидроксидінің артық мөлшері тұнбаны еріте алмайды. Натрий гидроксиді қосылғаннан кейін, ертіндідегі темір 2 иондары гидроксид иондармен әрекеттесіп, темір 2 гидроксидін түзеді. Ол реакциялық қоспадан жасыл түсті тұнба түрінде тұнады. Түзілген тұнба гидроксид иондармен реакцияға түспейді. Сондықтан, натрий гидроксидінің артық мөлшерін қосса да, темір 2 гидроксиді ермейді. Бұл молекулалық формуласы C3H6O2 болатын қосылыстың инфрақызыл спектрі. 2000 сантиметрдің -1 дәрежесі деген мәннің оң жағындағы спектр бөлігі, сол бөлігіне қарағанда кеңірек екендігіне назар аударыңыз. Бұл инфрақызыл спектрлерді көрсетудегі қарапайым тәжірибе және ауқымды аумақта жұтылуды талдауда көмектеседі. Бір қарағанда спектр әртүрлі толқындық сандарда пайда болатын көптеген жұтылулармен айтарлықтай күрделі көрінеді. Химиктер әдетте оны 3 аумаққа бөледі. Біріншісі 4000-нан 2500 сантиметрдің -1 дәрежесіне дейінгі диапазонда алып жатыр. Бұл аумақта жұтылу сутек пен көміртек, оттек немесе азот сияқты басқа атомдардың арасындағы байланыстың валенттік тербелісіне қатысты болады. Спектрдің орташа бөлігі 2500-ден 1500 сантиметрдің -1 дәрежесіне дейінгі аралықта алып жатыр. Ол алкендердегі көміртек-көміртек байланысы немесе карбоксил тобындағы көміртек-оттек байланысы сияқты еселі байланыстардың валенттік тербелісінің нәтижесіндегі жұтылуға сәйкес келеді. Спектрдің ең шалғай оң бөлігі қаңқалық тербелістер аумағы деп аталады. Онда дара байланыстардың валенттік тербелістері мен деформациялық тербелістер нәтижесіндегі көптеген басқа жұтылулар бар. Бұл аумақтағы жұтылу шыңдарының құрылымы кез келген қосылыс үшін бірегей, және оның атауы да осыған байланысты шыққан. Енді спектрге қарап,
корреляциялық диаграммалардың көмегімен функционалдық топтарды анықтауға тырысайық. Шамамен 3000 сантиметрдің -1 дәрежесі аумағындағы өте кең жұтылу гидроксил тобының валенттік тербелісі нәтижесінде пайда болуы ықтимал. Спирттер жоғарырақ толқындық сандарда жұтатындықтан, бұл OH тобы карбоксил тобына тиесілі деп болжай аламыз. Біз бұл болжамға спектрдің орташа аумағында дәлел таба аламыз. 1715 сантиметрдің -1 дәрежесіндегі айқын жұтылу карбон қышқылдарындағы карбонил тобына тән. Екі шың молекулада карбоксил тобының бар екенін дәлелдейді. Осыдан соң, 2 көміртек атомы мен 5 сутек атомы қалады. Олар CH3CH2 тобын құрап отырып, тек бір тәсілмен орналасуы мүмкін. Расында спектрдегі CH валенттік тербелістерінің жұтылулар топтамасы түрінде 3000 сантиметрдің -1 дәрежесінен сәл төмен аумағынан байқай аламыз. Олар айтарлықтай дәрежеде OH тобының қарқынды кең жұтылуымен жабылған. Қаңқалық тербелістер аумағындағы көптеген шыңдарды анықтау қиын. Алайда, берілген қосылысты пропан қышқылы деуге дәлел жеткілікті. Темір 3 иондары мен гидроксид иондар арасындағы реакция нәтижесінде темір 3 гидроксидінің қызғылт қоңыр түсті тұнбасы түзіледі. Бұл тұнба гидроксид иондардың артық мөлшерімен әрекеттеспейді. Егер біз натрий немесе калий гидроксидінің ертіндісін құрамында аммоний иондары бар ертіндіге қосып, қоспаны қыздырсақ, аммоний иондары аммиакқа айналып, газ түрінде бөлініп шығады. Аммиакты өзіне тән иісі бойынша немесе сынау қауызының жоғарғы жағындағы индикатор қағазының түс өзгерісі арқылы оңай анықтауға болады. Аммиак индикатор қағазын көк жасыл түске бояйды, өйткені ол негіздік қосылыс. Осы әрекетті орындау барысында индикатор қағазының сынау қабырғаларына тимеуін қадағалаңыз, өйткені оған қосылған натрий гидроксидінің ертіндісі түсіп кетіп, қате қорытындыға келтіруі мүмкін. Карбон қышқылдарының барлық туындылары нуклеофилдерге қатысты азды көпті белсенділік көрсетеді. Карбонилдік көміртек атоммен байланысқан электр терістілігі жоғары екі атом әсерінен бұл атомда нуклеофилдерді тартатын ішінара оң заряд пайда болады. Бірінші сатыда нуклеофил туындыға қосылып, тетраэдр пішінді аралық қосылыс түзеді. Содан соң аралық қосылыс кетуші топты босатады да карбонил тобының құрылымын қайта қалпына келтіреді. Бұл реакция нуклеофилді ацилді орынбасу деп аталады, және бұл реакция карбон қышқылдарының барлық туындыларына тән. Орынбасу реакциясы шындығында қосылу және айырылу реакцияларының қосындысы болғандықтан, оны көбінесе қосылу-айырылу реакциясы деп атайды. Натрий ацетаты суда оңай еритін ақ, кристалл зат болып табылады. Индикатор қағазының көгілдір түсі бұл тұздың сулы ертіндісі ортаның орташа сілтілік екенін көрсетеді. Ертіндінің pH мәні сілтілік ортаны көрсетуі ацетат анионның гидролизденуінен. Натрий ацетатының ертіндісі күкірт қышқылы сияқты күшті қышқылмен қышқылданғанда сірке қышқылының иісін оңай сезуге болады. Күштірек күкірт қышқылы әлсіздеу сірке қышқылын оның тұзынан ығыстырып шығарады. Ыстық, қанық натрий ацетаты ертіндісінің баяу суынуы кезінде қатты тұздың кристалдануы байқалмайды. Оның орнына
Тұздың мөлшері берілген температурадағы оның әдеттегі ерігіштігінен айтарлықтай асатын аса қаныққан ерітінді түзіледі. Мұндай ерітіндіні шайқау немесе аздап қатты тұз мөлшерін салу бірден жаппай кристалдануына алып келіп, айтарлықтай жылу мөлшері бөлінеді. Жылыну үшін қолданылатын жылу пакеттері аса қаныққан натрий ацетаты ерітіндісімен толтырылған қарапайым пластик пакеттер. Егер біз сірке қышқылының ерітіндісі құйылған сынауыққа қара мыс 2 оксидінің біраз мөлшерін қосатын болсақ, ерітіндінің түсі жайлап көк түске өзгереді, ал мыс оксиді біртіндеп жойылады. Сірке қышқылы мен мыс 2 оксидінің әрекеттесуі нәтижесінде көк түсті тұз, мыс 2 ацетаты және су түзіледі.